Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Өмір KZ. Көріп тұрғандарыңыздай, біз бүгін ешқандай не Free Fire болсын дегендей, короче, ойнамаймыз. Бір ойынды ғана. Бүгін біз бәріне, жоқ, бәріне емес енді. Кейбіреулер ойнамаймыз ғой. Қызық емес ойындарды. Мен негізі, достар, қызық емес ойындарды өшірмеймін. Просто өшіргім келмейді, достар. Мысалы, бір ойын жазайын бүйтіп жатсаң, мысалы, бірдеңе өшіру керек болғанда, сол ойындарды өшіріп тастаймын, достар. Бірақ әлі менде ондай не жоқ, қиындық. Әлі барлық ойындар жылдам жазылады, әлі ешқандай өшіру шыққан жоқ. Короче, достар, ұзақ ұзақ көсіліп кеттім. Короче, біз осы ойындарды ойнайтын боламыз, достар. Короче, достар, алдында маған бір бала деймін ба, мен үлкен ба, короче, әлі ұйықтай ма, білмеймін, комментарийға жазды. Сосын аты қандай деп ана ойынның. Міне, ол осы ойын, көріп тұрсың, короче. Короче, достар, бүгін біз мына ойындарды ойнаймыз, енді бәрін ойнамаймыз, достар. Короче, ал кеттік, бастайық. Бірінші қай ойыннан ойнасақ, бастасақ болады, достар? Мен қазір интернет ойынынан ойнаймын, достар. Интернетімді құртқан жоқ, жоқ, бірақ құртуға болады, бірақ білмеймін не екенін. Гренни ойнағым келіп тұр, жоқ, бірақ соңына дейін ойнамаймыз, достар. Мен, мысалы, мына ойынды ең соңына дейін ойнап тастағанмын. Мынаны да. Короче, достар, жоқ, мен қайдағы соңына дейін көп зат бар не деп, достар, ол қызық емес. Ал, достар, мен осы ойыннан бастағым келіп тұр. Мысық, ё-моё, жоқ, отырайықшы қасымда. Ал, достар, кеттік, бірінші осы ойыннан бастаймыз. Ал, достар, міне. Короче, достар, мына анан келіп қалды, короче, кеттік. Ал, мына ойынды қазір қатты ойнап жүрген жоқпын. Ал, кеттік. Бірақ қатты ойнап жүрген жоқпын дегенде, бұл арасында ойнаймын, достар. Ал, кеттік. Мына ойын сіздерге қызық па, білмеймін, маған қызық деймін ба, қызық емес деймін ба, бәрібір. Ал мына бар баяғыда мен ойнадым, достар. Короче, сіздерге көрсете салайын. Осыда мынау адамдарды мыналар ұрып жатыр, достар. Осыларды айырамыз. Сендер неге адамдарға не істейсіңдер, қалай айтсам болады, тиісесіңдер деймін ба? Короче, мен айтып болғанша айтып тастадық. Бро, сенің өлуге өлетін кезің келді дегенім ғой. Атшы, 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 жарайды, шанс берейін. Атшы, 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 ей, ұрма, ат. Ей, атшы, дұрыстап. Кетші бер, жат, ишак. Бетіңе секірем бар ғой. Жікті. На. Оча. Ей, на. Мағадан бері аяп тұр просто. Ей, мында еш бол тез ол. Кеттік, ал. Ей! Маған не болды? Şimdi нормально ойнап. Ей, ақшаны алмай ақ қояйық. Десең, иә. Е, күтіңдер, е, десең, иә. На, бастамай қатып жүргенсің ғой. Мә, мына. Кімді аттың мана сен, е? Мынаған айтып жатқан жоқпын, төмендегіге. Бро, бетіңе секірейін бе? Ах, чмо, кетіп қалғым де. На, жат. Дэнг! Дэнг! Кет, чор. Ал, кеттік. Ойбай. Арды алып тастайық, достар. Ойбай, не болып кетті? Бірақ мен ана жаққа секіріп кетіппін ғой. Осы жаққа секіру керек. Ойбай, ана жерден мына жерге жету керек. Босай, босай, бро. Қоп мына. Не қарай сындырғым келіп тұрған жоқ. Просто андай қатты нелер жоқ. Ойбай, жынға тиді уже. Фу, кеттік, ал. Ей, не артқа жылып кетті? Наушник ойнағансың ба? Ыңғайсыз. Кеттік, ал, достар. Мына жақта міне жоғалған адам. Ана полициялар ғой, шақпастар. Кеттік, ал. Мына ойындағы Керек емес мыяқты. Ақшаны кәдімгідей жейді. Е, сен құтырмашы өзіңше. Мә, ойбай. Бір рет не істеп қойдым, айырылып қалды ғой. Мынада не ма? Мықты деймін ба, полиция деймін ба, қалай айтатын еді. Короче, кеттік ал. Қайсы құтырып жүрген маған көрсетші кәдімгі. Любой наверное. Ей, мә. О, автомат. Автомат деймін ба? Мына қарудың атын білмейміз ал. Жат шешек. Е, полиция сен не? Ну, полиция ма, білмеймін, охранник. Ойбай, ойбай. Достар, телефон түсіп кетті. Кел, кел, кел. Жат. Жат. Жат деймін саған. Молодец. Сен де жат. Е, мен де ата аламын. Ишак бас. Ал кеттік, достар. Мә, крыса ғой мыналарың. Ананың астына шыққаны қалай еді? На, да да дей ма? Қалай? Пепе дей ма? Е, кет, кетші. Манадан бері өтірік ойнап да, типа шанс беріп, қазір хпмаз айырым. Жестко ойнаймын енді. Жестко, жестко айтсайын. Любой спайт. Мында ешқайсың сен бе? Мә, үшеуің бе? Ойбай, ойбай, ойбай. Ей, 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 қойм, е, қойм, қойм. Қоймайсың ба? Қоймаймын дейсің бе? Жат онда, на. Дың. Ишақтар. Ойбай, түсіп кете жаздадым ба? Бұл, бұл шықшай. Оп, бұт, бұт, бұт. Ал кеттік. Негізі ана жаққа өту керек. Кеттік, кеттік ал. На деп сындырамыз. Су. Ақшам түсіп кетті суға. Менің ақшам ғой сен. Келсай, балам, моя. Жүрші бұл бас. Ей, черт. Ей, бот. Ей, ей, бұл үлгеру керек. Ешак. Достар, короче, мына жерде ойбай, не істеліп кетті? Кішкене мен ақшаларды аламын деп не істеп кеттім, уже қуып кеттім деймін бе, қуып кеткен жоқпын. Короче, ештеңе емес. Ой, бір бірақ қайтып келеді ғой бәрібір. Зік, ақшаны алып кетеміз. Болшы, е-мое. Ал кеттік, достар. Мен ақшаға қатты мән бермей ақ қояйын. Адамдарды өлтіремін деп тұрсыңдар ма сендер? Бірақ бәрібір өздерің өлесіңдер. Жүкні мен тұрғанда бұл қалаға ешкім де зиянын тигізбейді. Түсінікті ма? На, жат, на. Мен тұрғанда ешкім де. Е, сен көрсетпе оны, түсінікті ма? Сен не істейсің жақта деймін бе, қалай енді? Өзінше очкиіңді киме, ей. На, жат. На. Үшеуін қотсан соң мында ешкі. Дың. Ойбай, аяқтарып кетіп. Жат, мешок. Балдар қарата мен емес, не анау ойнайды. Анау ойнайды дегенде істеп кетеді. А жоқ, не ол, короче. Анау ойнайды дегенде істеп кетеді қазір. Қазір емес. Кішкене дейін ба? Мынау ма? Артынан келесің де. Жоқ, оны өйстіп тұруға болады. Динг. Болмаса артынан келесің де. Мына құдық тұр просто, мындай келші. Е, күтшін, ишак. Оның артынан келіп тұруға болады. Кеш ал, кеш ал. Ей, ишак. Ей! Мына жүгіргенде ұру керек. На, бірақ өйстіп тұрасың аттық. Мындай кеш конкретно. Сен бе тұрып жүрген, сен бе? Қайдасыңдар, ей? Қайда кетіп қалдыңдар? Жік. На, мешок. На. Ишак. Кел ал, кел, кел, кел. Күтіп тұрмын ғой, бро. Ей, артыңдамын, тупец. Ей! Бәсе, тупой. Келмейсің бе, 10 жыл күттім ғой. Нағызсың, а, келмей, ишак бас. Сен нағызсың. Нағызсың деймін саған. Сен, ойбай, сен не істеп жүрсің, ема? Ей, ей, құлашы суға. Ой, мен қалап кеттім ба? Ана очки жоқ қой. Ей, достар, хпымды қараңыздар, қалай деппін ғой. Лақтыра салайықшы. Жат. Суға түсіп кете жаздадым ғой. Кеттік. Чым. Ойбай. Қазір, достар, мына ақшаны алсайық. Ал кеттік. Ойбай, құлап кете жаздадым. Кет, ишак бас. Дәң, ишак. Үй, құлап кете жаздадым, достар. Короче, достар, осы не шыққан қалсаңыздар, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер, достар. Сол кезде мен басқа ойындар емес. Достар, мынау жетеді. Бір ойын ұзаққа созылып кетті. Мен бір ойынды ойнап жатырмын деп ойлап қалдым, достар. Кешіріңіздер. Бүгін біз екі ойынды ғана ойнайтын сияқтымыз, достар. Келесі не ойнаймыз, достар? Бір адамға мынау ойын ақ болыпты, осы ойынды ойнаймын, достар. Жоқ, мен соны ойнаймын, достар, осы ойынды ойнаймын. Осы ойын ақ болыпты бір адамға. Аккаунт сатасың ба дейді. Әрине, бро, менің аккаунтым емес. Онымен тағы да екі адам ойнайды. Үш адамның аккаунты менде бар мұның ішінде. Короче, достар, ойбай, сол адамға негізі мен бірінші видеомда айтқан болатын, ол менің аккаунтым емес деп. Егер естімей қалсаң, қайтадан айтып. Короче, достар, кеттік ал. Атын жаңа ғана көрсеттім. Қалай еді, ұмытып қалдым, достар. Ал кеттік. Балтаны аламыз. Сен бе мындай еш? Қазір акула шабуылдаса, отвечаю бізге. Соған дайын отыруымыз керек. Найзамыз тұр міне. Акула шабуылдаса, өткен сундугымызды аша алмай, ештеңе істей алмай қаламыз. Сол үшін найзамды алдын ала қойып қойдым, достар, дайындап. Акула шабуылдаса шеш. Ай, мынау да сынбайтын бәле екен. Бірақ сынбаған жоқ, сол ағаш қосыла береді. Толып ағаш. Құлады, сен де кел. Мына топорым сынайын деп жатыр. Сынып қалды, достар, топорым. Қолмен айырамын да келші сен. Қолмен сындыра алмаймыз, достар. Ал топор жасаймыз. Жасадық. Кеттік, мынаны айырамыз. Мына, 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 мына. Суым да бітті, нем де бітті, енді жезім азайып жатыр, достар. Ойбай, бітті. Мына сынды екен ғой. Жезім азайып жатыр, достар. Азая берсін сен. Қазір не істейміз, оны толтырамыз. Менің суым қайда? Су, е, мында кел, қашпа сен. Аптечка жемеймін. Болмаса мен өле салсам болады, достар. Суды зат маған маса екен ғой, шағып отқан бәсе, неге қыша берді десем, достар. Короче, достар, кеттік. Заттарымыздың бәрін саламыз. Мында. Есте салуға болады ғой. Ей! Не болып кетті, достар? Анау ма? Не болып кетті ма? Қалай еді ана? Жерлерге баратын ба? Сол басылып кеткен сияқты, достар. Керек емес ол бізге. Бірақ осы бөлім қызық болу үшін сіздерге көрсетемін, достар, дәл қазір. Интернет қосамыз, мегабайт, яғни. Мына ойынға кіреміз, достар. Осы ойынның бір қызық жерін көрсек, қызық жер емес, басқа бір корабльдарға, аралдарға бара аламыз, достар, осымен. Арал корабльдарда да, достар, бір сундуктар болады, оның ішінде заттар болады. Короче, достар, біз сол аралдарға барамыз, аралдар, корабльдарға, соның ішінде сундукта заттарды аламыз да кетеміз, достар. Қазір сіздерге көрсетемін соны. Ол үшін әрине мынау керек бізге. Міне мынау, мынаны жасадым. Акула келді. Қайда акула да? Қайда акула? Акула ма кім? Жоқ, акула тұр. Неғып, достар? А, өмірім азайып жатыр. Не істеймін? Құтқарыңдар, сундукқа сал заттарды, өліп қаламын. Йо, өмірім азайып жатыр, достар. Ойбай, бас. Уф, үлгердім, достар. Ойбай, үстімдегі заттар. Сумканы не істемеу керек сосын, ана нені. А, бол, ешак. Уф, достар, үлгердім. Ема, не істеймін? Мынау керек емес. Ешак, бас, мынау керек емес. Өлетін болды бұл. Шаш керек емес, мынау керек сияқты, достар. Болды. Найза не керек емес уже. Менде оның мықтысы бар. Уф, болды, өле берейін ал. Өлтіріңдер ал, өлтіре алмайсыңдар сендер. Болды, минус. Өлдік. Үйіміз бәрі толады, достар, қайттан. Тамағымыз бәрі. Ей, не болып кетті? Қатып қалды ғой. Өлгенде өйстетін сияқты ма, білмеймін. Ей, не болды? Ойбай, шығып кетті, шығатын басып жіберіппін ғой. Ал достар, міне бізде былай тұр әлі. Тас шығу керек мына жақтан. Шығып қайтадан кіру керек мына жерін айырып. Дегенде не істеп, короче. Короче, достар, қосылғанда кездесетін боламыз. Короче, достар, міне біз өліп қалдық, яғни осындай болып тұрады өлгенде. Ал кеттік. Ана жерімізге барамыз, достар. Корабль, корабль деген не деген сияқты. Арал деген сияқты. Оған бізге, конечно, аралға барсақ балта керек, ол жақта ағаштар толып тұр. Аралдарда. Баса салайықшы. Керек емес мыналар. Бір адам жатыр, достар. Осылай адамдар келіп қалады неге? Мысалы, мен суда да көргенмін, достар. Әлде мынау мен ба десең. Короче, достар, міне мынаған қатты. Е? Е? Тоқта. Мынау менің ана адамның заттары ма әлде? Менің сундугымдағы ма? Уф, шошып кеттім мен сундугымдағы заттар ма деп. Уф, кеттік ал, достар. Мыналар керек емес. Мына да керек емес, негізі неғып алғанымды білмеймін. Сосын, достар, оған мына немен барамыз, ақшаға. Мына орын алайын ба, достар? Алдым. Бірақ орын ба кетші. Жүр. Мен мынаның бәрін аламын ба десем, ой. Алмаймын мен, жынға тиді ғой. Жарайды, кеттік ал. Заттарымызды алайық. Топорым қайда, балтам? Тағы не алсақ болады? Бізге мынау алу керек. Болды ма? Болған сияқты, өткен толпы зат алсақ қазір сыймай қалады, сыймай қалады деген не болады қазір. Толтырып алып келеміз ол заттарды. Ал кеттік ал. Ұштық. Ей, басылай бол. Мынау керек емес болды. Мынау да керек емес. Ал кеттік ал, достар. Лайк басып каналға тіркеліңіздер. Ал біз кеттік. Жүк. Ал барғанда кездесетін боламыз. Жоқ, уже келдік, достар, келдік дегенде. Қайда барамыз ал, достар? Бірақ ақша төлеу керек ол үшін. Мына аралға барайық па, әлде мынадай жерлерге барайық па? Қайда баратынымызды өзіміз шешеміз, достар. Алысқа болсақ, алыс, көп ақша төлейміз. Мынау біздің жеріміз, міне тұрған. Базымыз деймін ба? Мына жақта базға барғым келіп тұр менің, достар. Мына базға. Барайық ал, достар, мына базға. Еп, ал кеттік, достар, келдік. Хотей. Ал кірдік, достар. Ағаштарды алып, сосын бірдеңе бар анандай. Давайте, ей, болсай. Короче, достар, кіргенде а жоқ, уже кіреді қазір. Да? Ей, тоқташы, басқа жерлерді алсақ. Кетіп қалмайды. Войти басылсайшы, үйді алсақ мысалы. Мұны неге не істелінбей тұр? Түсінбедім. Что за фигня? Достар, ештеңе түсінбедім. Мынау енді неге не істемей тұр? Ема, достар. Онда негізі болмау керек қой. Мен қазір шығып қайтадан кіремін, достар. Жоқ, уже үшінші ойынды ойнай салайық, достар. Мынау уже маған қызығым шығып кетті, сіздерге білмеймін, қызық болды ма, қызық емес па. Артық, достар, видеомызды аяқтайтын сияқтымыз. Келесіде мен қай ойынды ойнайын, достар, жазып кетіңіздер. Немесе бір қызықты ойындар болса айтып кетіңіздер, бірақ мен көп ойынды ойлайтын шығармын осы неде. Короче, достар, ал бомж өмірін айтпақшы, мен негізі түсірмей қалған себептерім бар дегендей. Мынау енді ұзақ болып кетті, видео ұзақ шығып қалғанына кешірім сұраймын, достар. Ал пока-пока, чао. Не түсірейін, жазып кетіңіздер.